Таңшолпан, еліміздегі эпидахуал нашарлай түсті. Қазір індетті жұқтырғандар көп, індеттің алдын алу мақсатында бірқатар өңірлердегі мектептер, ересектер мен балаларға арналған үйірмелер, балаларды дамыту орталықтарының қызметі онлайн форматқа көшірілді. Осыған байланысты біз студиямызға арнайы мейманымызды шақырдық. Жанат Тұрысбекқызы, нөмір 88-ші мектеп-лицейінің директоры. Қош келдіңіз. Енді Жанат ханым, осыған дейінгі COVID-тен кейін енді қазір омикрон індеті жайлап жатыр, иә? Осы ретте осыған дейін де онлайн форматта біз былайша айтқан кезде тәжірибеміз бар деп айтсақ болады. Сол себепті қазір осы кезеңде міне 31 қаңтарға дейін балаларды онлайн оқыту, яғни осы бағытқа көштік. Сіздер тәжірибелеріңізден бөлісе отырсаңыздар, осыған дейінгі болған жағдайға байланысты енді қазір емін еркін онлайн форматта балалар оқи бере алатын шығар, иә? Әрине, біз енді қашықтықтан оқыту форматына, онлайн форматына ауысқан кезде алғашқы кезеңде, 6 сәуірде басталғанда көптеген қиыншылықтар туды. Қоғам болып, ұстаздар, біз оған дайын болмадық. Бірақ айта кететін нәрсе, білім министрлігінің, мына өзіміздің білім басқармасы, білім беруді жаңғырту орталығының ұйымдастыруымен біздерге, мысалы, білім беру ұйымдарының басшыларына жалпы бағыт-бағдар дұрыс берді деп ойлаймын. Енді алғашқы кезде мұғалімдер, мына оқушылардың көбі ресурстарымен қамтамасыз ете алмадық. Ол айдан анық, өйткені жаңағы көбінде ноутбук жоқ. Ол кезде мен 7-ші мектепті басқарып отырдым. Ол әлеуметтік жағдай жағынан көп ата-аналар жаңағы жалдамалы пәтерлерде тұрды. Болғанның өзінде де интернет ұстамады. Кейіннен бізге енді мына білім басқармасының ұйымдастыруымен роутерлар, ноутбук, соңына автоматты моноблокқа дейін біз қамтамасыз еттік мұғалімдерді де. Техникамен жабдықталды, иә? Техникамен жабдықталды, жаңағы ресурстардың бәрімен қажетті жабдықталды. Бірақ ол кезде тағы да дайын платформалар да болған жоқ. Кейіннен бар сол кезде бізге міне бастапқы кезде қиыншылық сол күштің көбі мұғалімдерге түсті. Сабағын мұғалімдер өздері дайындап, содан кейін мына білім беру жаңғырту орталығы ұйымдастырып, жаңа телевидение хабар өздеріңіз білесіздер, жан жақтан біздерге мына Қазмедиа Групп компаниясының осы дайындаған онлайн мектеп өте мұғалімдер үшін жанына жақын болды. Одан кейін біз деген жаңағы көптеген компаниялармен келісім шарттарға отырдық. Microsoft Teams көп мектептер пайдаланды мысалға. Бастап кезде оқушылар бір ең қиыншылық бізде көп балалы отбасы. Бір семьяда мысалы қазіргі басқарып отырған мектепте мысалға 250 көп балалы отбасы, 4 баласы бар отбасы 250 менде. Бала оқиды. Одан кейін 5 балалы отбасынан 40 бала оқиды мысалы. 6 баласы бар отбасына мысалы 20, 7 баладан 3, және 8 балалы отбасы, менде 2 отбасы. Мысалы балалар оқиды. Сондай кезде бізге қиыншылық қалай туды? Онда ұйымдастырудың арқасында бізге енді мектептерде басшыларға бағыт-бағдар беретін білім басқармасы. Сондықтан жаңағы бір мезетте өзіңіз ойлаңыз, мысалы бір мектепте 5 бала оқыса, оның 3-і түске дейін, түстен кейін әркім өз кабинетінде оқып жатса, мысалға. Ал енді онлайн форматына көшкенде ол бір үйде бір ноутбуктың қасына кеп алу мүмкін емес білімді. Сондай кезде біз қосымша жаңағы көп балалы отбасын балаларына арнап жеке сабақ кестелерін жаңағы жазып, бірақ тағы да осы жерде күш мұғалімдерге түсті. Мұғалімдердің өздеріне берілген жүктемеге қарағанда олар артығырақ орындады. Бірақ енді сіздер өздеріңіз білесіздер ғой, мұғалім деген ол қоғамда алда жүріп міндеттелген талаптардың бәріне үлкен жауапкершілікпен қарайды. Сондықтан біз ондай қиыншылықтан енді өттік. Қазіргі таңда сол кезеңде мына уақыттарда алған онлайн форматты оқып жатқанда өте үлкен көптеген біз тәжірибе жинадық. Енді қазір бізге міне өздеріңіз білесіздер, осы 12 қаңтар күні 2022 жылы шыққан мына карантиндік шектеулерге қарсы бірінші қаулы шықты. Бұндағы негізгі мақсат бізде білім беру ұйымдарының басшыларына міндеттеліп отырған бірінші кезекте осы қазіргі мынау омикрон деп жатырмыз, осы індеттің күшеюіне байланысты шама келгенше вакцина алды ма алмады ма қызметкерлер міндетті түрде 80% біз
kaşıktıktan okuğa, jumis tebe kizmetkelerde jiberdik. Odan kiyin, mene bugünden bastap düşünüyorum. Odan kiyin, ikinci bizge koyulup oturgan mindet olsa online formatına da okutuda dürüs ümdastıru mindet koyulup otur. Şimdi jalpı biz özimiz bala günümüzde mektepte okuyan kezde adette ustazlarımızda kağaz basılıkpen köbinese endi уақытын көбі сол жаққа жұмсалып жататын. Қазір енді мына техниканы игеру барысында мұғалімдер, ұстаздарымыз толыққанды игере алды деп айта аламыз ба? Енді өзіміздің практикада байқалғаны қағаздан босадық деп айтсам, бүкіл Қазақстан ұстаздары көріп отыр. Өтірік айтқандай боламыз. Қағаз әлі де бізде жұмыстары жеткілікті. Бірақ енді бұл жерде өз тәжірибемде практикада дәстүрлі сабақ кезінде сабақты қалай береді мұғалімдер? Ол қандай мұғалімдер? Мысалы, қазір жас мамандардан бірден біз технологияны меңгеріп кетуді сабақ беру әдісін талап ете алмаймыз. Ондай технологиялар біздің өте көп. Мысалы, Жауынбай Қараевтың деңгейлік оқыту технологиясы математика пән мұғалімдеріне өте жақын. Нұршабыр Ұзақовтың сатылай кешенді талдау қазақ тілі әдебиет мұғалім пәндеріне өте бізге жақын мысалы. Одан кейін мына қазақ тілі мысалы орыс сыныптарындағы қазақ тіліне Жампейсованың модульдік технологиясы, енді толып жатқан технологиялар бар ғой. Сондай технологияларды жақсы пайдаланып жүрген ана кәсіби шеберлігі жоғары теориялық біліміне өзінің мына практикада кәсіби шеберлігі шыңдау шегіне жеткен жаңағы тәжірибелі ұстаздың сабағы қандай болса, ол онлайн форматында ол мұғалім солай бере алады жауапкершілігі. Дәл солай айтар едім, оқушыларда бізге көптеген сұрақтар осы уақытқа дейін туындады ғой. Білім сапасы қалай дегенде де мен айтар едім. Дәстүрлі сабаққа үздік қатысып отырған оқушы ол онлайн форматында да солай. Дәстүрлі сабақта сабақты көп кешіп келеді, яғни мысалы сабақтан қалып қалатын оқушылар жоқ емес, бар. Ол тіпті ата-аналармен сөйлескенде ұйықтап қалды, көптеген себептерді айтады. Сондай онлайн форматында да кездеседі. Яғни құйтырғы әрекеттерге барады. Иә, а онлайн форматының бір қиындау енді мұғалімдерге келген кезде жинақтау жаңағы. Камераны ашып отырыңыздар балалар. Ол мұғалім шеберлігіне байланысты. Сол мен ойлаймын, сондықтан бұл форматта да біз үйрендік енді білім алуды. Өйткені бәрібір біз бағыт-бағдар емес, біз қазіргі мен өз пікірім оқушылардың да өз бетінше білім алуына осы онлайн форматы көп жаңағы себептерін тигізіп жатыр. Өзінің ізденуіне. Ал әдетте жалпы осы онлайн форматқа көшкен кезде ата-аналар тарапынан қандай бағытта көбірек шағымдар түседі? Енді реніш болмаса сондай болды ма? Әрине, бастапқы кезде көп кездесті ғой бұл. Интернет желілерінде неше түрлі жазып жатты, бірақ ол кемшілікпен не қатар жүреді ғой. Жұмыс істеген жерде міндетті түрде қателіктер, кемшіліктер болады. Енді ата-аналар тарапынан өзім сол кезде мысалы қызмет жасап отырмын, қазір кезде де міне осы мектепте де ата-аналар тарапынан мен тек қана мына сабақ беру деңгейі мұғалімдердің зейнет жасқа жақындаған немесе зейнетте жүрген зейнеткер мұғалімдердің сабақтар кейбіреуі онлайн форматта қиналды. Сондай кезде директорға жаңағы шағымдалады. Жоғары жаққа шағымдалып жатады. Осы осылай мұғалім мысалы деңгейінде көңілі тоймай жатады ата-аналардың. Оның бәрін біз ол кезде дүдеп отырдық мысалы. Енді осы ретте енді ең бастысы бұл оқушылардың яғни білім деңгейі. Осы онлайн форматқа көшу қаншалықты өзінің әсерін тигізіп жатыр? Әлде сол әдеттегідей жаңа айтқанымыз бойынша үздік оқушылар үздік қалпында? Жоқ, онлайн форматында мысалы биылғы осы биылғы демеймін былтырғы 2021 жаз айларында бізде білім беру басқармасы Нұр Сұлтан қаласының және білім беруді жаңғырту орталығының қызметкерлерінің басшыларын ұйымдастыруымен әсіресе мына білім беру жаңғыртуда мен өзім де қатысып отырдым. Мына бірінші анықталды сауалнама бүкіл қала деңгейінде мектептерге 8-ші сыныптар болсын, әсіресе біз мына орта буыннан жоғары алдық та қай пәннен қай тақырыптан ақсаңдап тұр деген сияқты мәселелер. Яғни ол онлайн форматында ол түсінбей қалған балалар болуы мүмкін. Оларға да ол таңсық бірінші рет нәрсе ғой енді. Апайын көріп тұрып, бетпе-бет көзің жүзін көріп тұрып жауап беруден ол экран арқылы ол айырмашылық өте көп.
Сондықтан сондай қосымша сабақтар бізде жүргізілді. Ол мына Астана қаласының үздік педагогтар бар. Сол өзім бастап бердім, соны енді ұсынғаннан кейін. Сонда біз сондай үлгермейтін де қиын пәндер бойынша, тақырыптар бойынша біз қосымша сабақтар жүргізілді. Ол яғни қалай онлайн форматында, мысалға мен сабақ бергенде өзім мектебім емес, қала мектептерінде Нұр Сұлтан қаласының бір 5-6 мектеп оқушылар жиналады. Солар өткізесі. Сонда соның бір әсері кейіннен өзіме жеке WhatsApp-қа да кеп жатты. Мұғалімдер тарапынан, басқа мектептерін танитын ата-аналар, оқушылар тарапынан оқушыларға ол қызық болған. Өйткені ол күнде көріп жүрген Раушан апайын, Күләш апай емес, ол жерде өзі танымайтын апай. Сонан кейін жаңағы қазір біздің бірінші міндеті бәсекелеске қабілетті балалар болашаққа дайындаймыз ғой, енді тұлға дайындауымыз керек, әсем тұлға деп жатамыз. Сондай әр мектепте балалар жаңағы ұмтылып отырады екен. Жауап беруге де ізденіп сабақ тақырыбын береміз. Ол екі тілде де болды, орыс сыныптарында да, қазақша да, қазақ сыныптарында. Сондықтан мен ойлаймын, сондай егер қалып жатқан материал тақырыптар болса, біз оны қалыпқа келтіріп отырдық деп. Енді мына зерттеулеріңізге сәйкес, әдетте жалпы қай сынып оқушыларына қиынырақ түсіп жатыр? Енді біздің көзқарасымыз бойынша енді ғана мектеп табалдырығын аттап жатқан, яғни мына бірінші сынып дейміз ғой, енді ғана әліппесін қолына ұстап, бір ұстазымен бір қарым қатынасқа түсетін кезең ғой, енді ғана ұстазын танып, екінші ата-анасындай көріп деген сияқты. Осы ретте бірден онлайн форматқа көшіп, яғни мектепте жаңағы партаның алдында емес, тақтаның алдында емес, бұл жерде онлайн формат, бала бірден осындай жүйеге көшу қаншалықты болады? Біз енді дәстүрлі сабақта да сабақ беруде де ата-аналар енді көпшілік біледі, Қазақстан осы республикасының отбасы және неке заңының 60-шы бабында қателеспесем, ата-аналар жаңағы 12 жасқа дейін баланың мектепке келіп кетуіне жауапты мысалға. Сонымен қатар Қазақстан республикасы білім беру заңының 49-шы 50-шы бапты балаға ата-ана сабақ оқуына үйде жағдай жасау дегендей. Енді бірінші сыныпқа келетін болса, ол дәстүрлі сабақ кезінде де мен ойлаймын, бірінші сыныпта оқитын балалар болса, не әжесі, атасы, әкесі, не шешесі, олар бір жыл бойы сол баламен оқып шығатынбыз. Бұрыннан ол қалыптасқан. Өз басымда да бар. Ол үйге келгенде қадағалайсың, бірінші сыныптың оқушысын бірден бағдарламаны үйде де оқытасың. Ал енді мен ойлаймын, онлайн форматында ол балаға қиыншылық туғанмен ол баланың онлайн форматының да бұл кішкене, қалай айтсам болады, ұстаздар қаттырақ дайындалады. Себебі алдында ол 30 оқушы отырған жоқ, ол онлайн форматта 30 оқушының ар жағында 30 әкесі, шешесі бір семьяда тіпті тыңдап, апасы, әжесі қаншама адам отырады. Алғаш кезде біз отыра қалатын мұғалімдер қалай отыруды білмейтінбіз. Мысалы, терезенің алдында қалай отыру бәрін үйретті ғой бізге мысалы. Сол сияқты ол бірінші сыныпқа келген, мен ойлаймын, бұл жерде біз оқушымен қоса біз ата-аналарды тәрбиелеп кеттік десек болады. Ата-аналарда жақында бір ата-ана маған айтады да, апай, біз Жанат Тұрысбекова, біз деген мұғалім бола бастадық, білесіз бе, дейді бастауыштың ата-аналары. Сондықтан бұл жерде ата-ана мен мұғалімдердің байланысы тығыз болса, ол ортадағы жаңағы үштік дейміз ғой, оқушыларымызға екі жақтағы жаңағы көзқарас, пікір, бір бірімен жаңағы ақыл кеңес мұғалімнен сұрап отырса, балалардың жаңағы енді ауырып қалып тағы бір жағдайлармен шыға алмай жатқанда жеке жұмыс істеп, онлайн форматында болса да мұғалімдер бар, жеке жұмыс жасап жатады. Сондықтан бұл жерде онлайн форматында күш тек қана мұғалімдер емес, ата-аналарға түсті, әсіресе бастауыштың. Иә, осы ретте енді бізде ата-аналарға алғыс білдіреміз. Енді оқу енемен құдық қазған дейді, қазіргі дәл осы кезеңде тіптен бір қиындап бара жатқан сияқты. Десе де жұмыстарыңызға жеміс тілейміз. Таңсәріден сұхбат бергеніңізге көп рахмет. Ал ата-аналарымызға, тек қана ата-әжелерімізге шыдамдылық айтамыз. Алдағы уақытта балаларыңыз еліміздің тұтасын ұстайтын үлкен азамат болсын дейміз. Тікелей эфирде Таңшолпан, алыстамаңыздар, бір минутта қайта қосыламыз.